Қытайдың Ханчжоу қаласында өткен жазғы Азия ойындарында каратэден Қазақстанның намысын қорғаған Әсел Қанай елге жүлдемен оралды. Қола медаль иегерін әуежайдан жақындары мен спорт жанашырлары күтіп алды. Байрақты бәсеке алдында жарақат алып қалған түркістандық спортшы жарыстың өте тартысты өткенін айтады. Иә, алдымен осы Азия ойындары мен үшін өте қиын период болды. Өткенде мен аяғыма травма алдым. Бір ай бұрын ғана травма алып, мен жақсы тыңғылықты дайындалдым деп айта алмаймын. Бірақ енді бұйыртқаны болды деп айтам. Қысқа ғана қайрайын, бәрі аланың қалауымен болды. Және де, иә, төрешілер тарапынан шамалы болды енді қысу, бірақ бәрібір де енді бұйырғаны деп айтамыз ғой, не де болса да. Намысқа тырыстым, бар күшімді салдым, бар жігерімді, барлығын финалға шығуымды қатты қаладым, бірақ енді осылай болып қалды. Осыған да шүкір еттім. Және алдағы уақытта Будапештте бұйырса әлем чемпионаты болады. Сол жақта енді жүлделі орын алып келуім, соған жұмыс жасаймын, иә. Сары құрлық елдерінің мықтылары бас қосқан додада каратэ спортынан 8 саңлақ бақ сынап, барлығы да жүлдемен оралды. Әсел Қанайдың әжесі немересінің спорт жолындағы жетістігіне қатты қуанғанын айтып, ел үмітін ақтаған барлық спортшыларға жылы лебізін жеткізді. Осы каратэға 5 жасынан бастап өзі ықыластанып барды. Кейде папасы қатты неғылады, сол кезде неғылған кезде, әй балам қойшы, басқа бір неге баршы деп Әсел жанға қойды. Жоқ әже дейді, мен осы жетім жетістікке қалмай деп айтып, өзінің күшіменен, өзінің талабымен айтып, осы жетістікке жетіп жатыр. Я Аллаға шүкір, бәрі бір Алланың қолында ғой енді. Азия ойындарында Әсел Қанай 61 келіге дейінгі салмақта сынға түсті. Қола жүлде үшін өткен таласта Әсел Иран спортшысы Атуша Галшадинежадты 1-0 есебімен ұтып, қола жүлдегер атанды. Каратэшілерге айтып кететін болсақ, барлық 8-і де жүлдемен оралды. Оның ішінде жаңа біздің Түркістан облысынан барған жалғыз спортшымыз Қанай Әсел. Жалпы Қанай Әсел негізінде финалға шығуға лайықты қыз еді. Өзінің салмағында Қазақстанда номер бірінші қыз. Ол жерде енді қанша дегенмен барлығы бірдей бірінші орын ала бермейді. Жазғы Азия ойындарында ел спортшылары жүлде үшін алдарына жан салмады. Дүбірлі додада жаңа таланттар танылды. Саңлақтардың ендігі мақсаты Париж олимпиадасының жолдамасы үшін өтетін турнирлерге қатысу. Гүлдана Сидрасул, Мирас Ашаянов, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.